Достар, видео басталмастан бұрын мен сіздерге бір канал ұсынып кеткім келеді. Ол канал Кабл Play деген канал. Және бұл жерде, достар, сіздер түрлі-түрлі игрушкалар көре аласыздар, яғни түрлі-түрлі ойындар көресіздер. Достар, бұл жерде қызықты видеолар шығады. Осы баланың каналына жазылып кетеміз. Ол да енді бастап жатыр екен, 36 подписчигі бар. Осы каналға, в общем, жазылып, лайк басып, деме беріп жібереміз. Міне, Майнкрафт және менің топ 5 сүйікті ютуберім, Хебе онлайн и тағы Майнкрафт, Ветварс деген түрлі-түрлі қызықты ойындар шығарады екен. Каналына жазылып, лайк басып кетеміз, достар. Біз ондай болса өз видеомызға With you in the middle. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Қазақ баласы. Достар, бүгін біз сіздерге, мен сендерге бір обучение көрсетіп жіберейін. Мысалы, ана Ютубқа кіріп қарасам, көп ютубер өзінің авасына, в общем, кірмей ақ қояйыншы, көп ютубер өзінің авасын қоя алмай жатыр екен, қоя алмайды. В общем, жаңадан бастаған ютуберлер өзінің авасына сурет қоя алмайды. Және мен оны жаңа әйтеуір осы шұқалап отырып телефон істе қалай істеу керек екенін үйреніп алдым. YouTube ПК деп жазасыздар, YouTube ПК версия деп, әшейін YouTube ПК десеңіздер де шығады, десеңдер де шығады. Және бірінші тұрғанына кіреміз, ең бірінші тұрғанына, және ол ПК версиямен былай кіреді, достар. Сіздерде де дәл осылай кіру керек, міне былай, міне былай кіру керек. Және біз мына жақта аккаунт деген бар, достар, міне аккаунт деген, осы аккаунтты басамыз, и бізде аккаунтымызға кіреді. Және мына жерде өздеріңіз каналдарыңыз тұрады, және мына жерде, мысалы, Қазақ баласы деп өздеріңіздің каналдарыңыз аттары тұрады, және қасында «Изменить в Гугле» деген болады. Осыны басамыз, «Изменить в Гугле» дегенді, и потом бізде былай кіреді. Кішкене күтеміз, кішкене, и және осылай шығу керек. И мына жерге фото былай басамыз, и, достар, бізде мына жақта суреттер шығады. Но мен бұл менің галереямдағы суреттер емес негізі, баяғыдағы, вообще менің галереямда жоқ, бұрын болған және удалить етіп тастағанмын. Ана қыздың суретіне мән бермей ақ қойыңыздар, ол менің досым. И потом мына жерде «Загрузить фото» дейсіздер, достар, «Загрузить фото», и потом мына жерде «Документы» деген болады, «Документы» деп басасыздар, және өздеріңіздің галереядағы суреттеріңіз шығады. Осыны басқан кезде, міне, достар, өздеріңіз галереядағы суреттеріңіз шығу керек. Мысалы, мен, достар, мысалы, мен мына бір суретті алдық делік та. Так, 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 қазір, қазір, кішкене загрузка болады. В общем, естественно, и ну и, в общем, осыны қойып жібересіздер. Мынау негізінде дұрыс тұр екен ғой өлшемі, просто так ой бір аударамыз, и осылай өздеріңіз өлшемдерін өлшеп, в общем, өздеріңіз не істейсіздер, или болмаса былай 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 домалаққа сай етіп қойсақ болады былай. В общем, өздеріңіз білесіздер. Мен готовты баспаймын, өйткені мен авам ауысып кетуі мүмкін. Осылай, достар. В общем, бірақ мен шапканы қалай қою керек екенін білмеймін, достар. Шапканы білмеймін, әйтеуір мынаны ақтарып отырып тауып аламын қалай істеу керек екенін. Ана шапканы білмеймін, достар. Ең алдымен сіздерге PicsArt деген программаны тарту керек. Өздеріңіз аваларыңызды сол жерден жасайсыздар. Егер сол сіздерге қалай ава жасау керек екенін үйретсін десеңіздер, онда плюс қойып кетіңіздер. Егер үйретпесін десеңіздер, онда минус қойып кетіңіздер комментарияға, және обязательно лайк басып, каналға жазылып кетеміз. Сіздермен болған мен, Қазақ баласы. Ал ондай болса, достар, сау, сау, сау.